Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріміз. Өткенге есеп болашаққа жоспар. Үкіметте жастар жылы қорытындыланды. Еріктілер жылына жоспарлар межеленді. Жастарға арналған жалға берілет баспананы еліміздің басқа да өңірлерінде 22 жылдан бастап салу мәселесін көтеруге болады. Театр «Өмір айнасы». Бекен Римов атындағы облыстық драма театры 45-ші маусымын бастады. Төрт жылда 80 мүгедекті аяғынан тұрғызды. Жапонияның төтенше және өкілетті елшісі Асар спорттық сауықтыру орталығы жұмысымен танысты. Бұл орталықта мүмкіндігі шектеулі адамдарды оңалтуға барлық жағдай жасалғаны көрініп тұр. Келер жылы Токиода паралимпиада ойындар өтеді. Мен осында жаттығып жүрген жандарды сол жарысқа шақырамын. Биыл елімізде жастар жылының жақсылығын 2 миллионға жуық жас сезінді. Олар тегін білім алуға, өз кәсібін ашуға, тегін жатақханаларда тұруға мүмкіндік алды. Ал арнайы шаралармен 722 мың адам, демек елдегі әр 5-ші жас адам азамат қамтылған. Бұл туралы жастар жылыны қорытындыларымен алдағы еріктілер жылы өткізудің жоспарын баяндаған Дәурен Абаев мәлімдеді. Жастар жылы жастарға тағы қандай қолдау шаралары өтті? Мәжілістегі үкімет сағатынан Әзиза Ғазезқызы айтады. Жастар жылы тек 12 айға жоспарланған күнтізбелік құжат емес. Жастар саясатын жақсартудың барлық механизмі толық іске кірісу үшін 3 жыл уақыт керек. Себебі ақпаннан бері тек 13 бағдарлама қолға алынған, қалған 76-сы өз кезегін күтіп тұр. Соның бірі әрі өзектісі жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету. Жастарға Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласында 3000 пәтер жалға берілмек. Бірақ ол барлық жас осы қалаларға көшу керек деген сөз емес. Мұндай пәтерді алу шартының бірі соңғы 2 жылда сол қалада тұрақты тұру керек. Сонымен бірге, егер сіздер қолдасаңыздар, жастарға арналған жалға берілетін баспананы еліміздің басқа да өңірлерінде 22 жылдан бастап салу мәселесін көтеруге болады. Бұл жастар арасындағы жұмыссыздықты азайтпақ, себебі қазір елімізде 81 мың жас жұмыссыз жүр. Жастар жұмыссыздығымен байланысты проблемаларды шешу үшін жас кәсіпкер және жас маман жобаларын қоса алғанда бір қатар бағдарламалық шаралар көзделген. Атамекен палатасының жас кәсіпкер жобасы аясында 20 мың адамды оқытуға 1,5 миллиард теңге бөлінді. Қазынадан биылғы жастар жылына 3 миллиард теңге бөлінген, оған 56 әлеуметтік жоба іске асырылыпты. Оларды тікелей орындап отырған үкіметтік емес ұйымдар. Олар біріншіден жүздеген отбасына құжаттарды рәсімдеу және жәрдемақы алу бойынша көмек көрсетті. Екіншіден 27 суицидтің алдын алды. Үшіншіден 38 ажырасудың алдын алды, оған қоса ажырасқан 29 отбасының қайта қосылуына көмектесті. Депутат Әлия Сапарова жоспарсыз жобаларға желге ұшып жатқан ақша дұрыс игерілсе дейді. Мысалы, жас кезет жобасына 253 миллион, құқық қорғау қол орталығын құру үшін 300 миллион теңге бөлінген. Жобалар бойынша нәтижесіздікті ескерсек, оларға бір аса қажеттілік болмаса, бәлкім бұндай қаражатты, бұл қаражатты басқа елеулі жобаларға бағыттаған дұрыс шығар. Міне, осыған байланысты өз ойыңызды білдірсеңіз. Рахмет. Ол жобаны тоқтаттық. Ол жобаның орнына біз бір 10 шақты, оның 300-ден астам миллион теңгені біз алып, бөліп, бұны осының үлкен жобаның орнына біз бір 10 шақты жоба әзірледік. Өзектілігін азайтпаған тағы бір мәселе ауыл мен қала жастарының арасындағы алшақтықты азайту. Ауыл жастарының бос уақытын тиімді пайдалануға жағдай жасау. Мысалы, оларға бұқаралық спортпен айналысу үшін арнайы комплекстер салу. 2019 жылы мына өңірлермен келісе отырып, фоктардың бана құрылысын салу кестесі жасақталынды, біздің министрмен бекітілді. Биыл 13 кешен іске қосылады, келесі жылы 32 кешен, 21 жылы 55 кешен салынады деп жоспарланған.
Биылғы жастар жылы келесі жылы еріктілер жылы болып жалғасады. Министрлік ақысыз, сұраусыз, нұсқаусыз жақсылық жасап жарысатын студенттердің шәкіртақысын 30%-ға көтермек. Ұлттық жеті жобада волонтер жылында жүзеге аспақ. Жоспарда жобада көп, тек жылымық жастарды айналып өтпесе болғаны. Азиза Ғазезғызы, Ринат Өтеев, Жетсу телеарнасы, Нұрсұлтан. Жастар арасында IT-технолог мамандықтары сұранысқа ие. Десекте, жұмыс берушілер тарапынан құрылыс мамандарының жетіспейтіндігі жиі айтылады. Нарықта қара жұмыстан қашпайтын дәнекерлеуші мен сылақшылар да тапшы. Депутаттар жастарға кәсіби білімді нарықтағы сұранысқа қарай беру керек деген тұжырымда. Бүгінгі таңда дәнекерлеушілер, ауыл шаруашылық жаңағы жұмыстарында, яғни біз бүгінгі таңда агрономдар, комбайнерлер жетіспейді мүлдем. Сондықтан да меніңше осы салаларға біз басты назар аударуымыз керекпіз. Колледжбен бітіріп жұмысқа баратындар бар. Сондықтан осы біз жалпы өндірістің сұранысын зерттеп барып маман дайындауымыз керек. Әркімнің мүмкіндігіне қарай жастардың. Бәрібірде жоғары білім алып инженер болу міндетті емес, ол механизатор болып та қоғамға пайда келтіре алады. Ал Дәурен Абаев жастар кәсіптік мамандықты егерсе жұмыссыз отырмайтын еді дейді. Пікірінше қазіргі таңда жұмыс табу қиын емес, тек қоғамда кәсіптік мамандықтардың беделін арттыру керек. Кейбір өнеркәсіптер маляр деген адамдарды іздейді. Бірақ маляр болу үшін адам сертификат алу керек, өйткені оның өзін тәсілі бар, ол келіп тек бояй бермейді ғой, өзін тәсілі үйрену керек. Мамандығын алса, оның бір жақсы дәрежесі, жақсы категориясы болса, ол жұмыссыз бір күнде отырмайды. Өйткені қазір бір Нұрсұлтан қаласына қарап көріңіз, қаншама құрылыс жүріп жатыр, қаншама үйлер салынып жатыр. Солардың бәріне ондай қажеттілік бар. Талдықорғандағы Асар спорттық сауықтыру орталығының мамандары 4 жылда 85 мүгедекті балдақпен жүре алатын жағдайға жеткізген. Дене мүшесі сал болып қалған 200-ден аса адамды қабылдап, қол аяғын қозғалта алатында етіп шығарды. Оңалту кешені мұндай жетістікке күншығыс елінің шөп тамыратты әлеуметтік бастамаларын қолдау бағдарламасы аясында қол жеткізді. Осыған орай Жапонияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі өңірге арнайы келіп, жобаның жүзеге асырылу барысымен танысты. Бірлескен істің нәтижесін көрді. Аңсар спорттық сауықтыру орталығы 2014 жылы ашылған. Ондағы мақсат әртүрлі себептермен жарақат алып, қимыл қозғалысы қиын адамдарды оңалту. Осыдан 2 жыл бұрын Жапония мемлекетінің қаржыландыруымен орталық қызметкерлері озық үлгідегі 25 жаттығу қондырғысын алған. Яғни жалпы көлемі 25 миллион теңге қаржы жұмсалған екен. Сол арқылы сал ауруына шалдыққан, жүрек талмасы ұстаған кісілерге көмек көрсетіп келеді. Науқастардың бұлшықетін дамытып, өздігінен жүріп тұруға жәрдемдесіп отыр. Жапонияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елші Цацухико Касай атқарылған жұмыс барысына жоғары баға берді. Бұл орталықта мүмкіндігі шектеулі адамдарды оңалтуға барлық жағдай жасалғаны көрініп тұр. Келер жылы Токиода паралимпиада ойындар өтеді. Мен осында жаттығып жүрген жандарды сол жарысқа шақырам. Өйткені азғана уақыттың ішінде бұл кісілер көптеген жетістікке жетті. Олар паралимпиада ойындарында да үздік нәтиже көрсетеріне сенімдімін. Байтақ Азат 5 жыл бұрын жол апатынан мойнынан жарақат алған, оң қолы қимылсыз қалған. Кейіннен осы орталықтың бар екенін біліп, ем ала бастады. Түрлі жаттығулар жасап, бетін бері қарады дейді. Бәрі кішкене ыңғайлылап, коляскаға да дұрыс отыра алмайтын. Жақсы қазір істеп жүрмін, неғып жүрмін. Қазір сол осы жаттығудың арқасында көпіміз алады. Тамақты өзім ішемін, басқа төз тамақты өзім іше алмаймын, қолым нашар болғандықтан. Спорттық сауықтыру орталығы айына 300 адамға көмектеседі. Олардың санын 500-ге дейін арттыруды көздеп отырмыз дейді. Жоба авторы Елдос Баялшыбаев. Қазір мұнда 7 жоғары білімді маман еңбек етеді. Үздік оборудованияларымыз бар. Соның арқасында көптеген нәтиже жетті адамдар. Өзі жақсы жүре бастады. 85 адам айтқанда 200-ден астам өздерін қамтай бастады. Коляскамен өздері жол бастады. Енді оборудование өте көп, қазір жақсы. 15 оборудование алдық. Жапон елішінен 15 тренажер алдық 25 миллионға. Польшадан, США-дан, Германиядан, Италиядан алып келеміз. Спорттық сауықтыру орталығы ауқымын кеңейтуді жоспарлап отыр. Жуырда қаланың 7-ші ықшамауданында оңалту кешенінің жаңа ғимараты ашылмақ. Онда тірек қимыл қозғалысы нашар адамдардың жатып ем алуына мүмкіндігі болмақ. Қазір ғимараттың құрылыс жұмыстары жүріп жатыр.
становится полностью на свои ноги. Шөп тамыры жобасы қоғамдағы түйткілді мәселелерді шешіп түзетуге арналған. Бұл әлеуметтік бағдарлама тек Талдықорғанда ғана емес, барлық жерде жүзеге асырылып жатыр. Қазірдің өзінде Қазақстан бойынша 100-ден астам жоба қолданысқа енген. Айта кетейік, Алматы облысында 64 мың мүгедек бар. Оларға мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып жатыр. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Таза болса табиғат аман болар адамзат. Бүгінде Алматы облысы аймағында өндірістік орындар мен жекеменшік мекемелер қоршаған ортаға зиян келтіруде. Осыған орай өңірдегі жергілікті атқарушы органдар арнайы комиссия құрды. Олар заңсыз қоршаған ортаға зиян келтіріп, салық төлемегендерге арнайы жұмыс жүргізді. Өңірде 9 мыңға жуық жеке тұлғалар мен мекемелер қоршаған ортаны ластаған үшін салық төлейді. Олардан биылғы 11 айда облыстық кірістер департаментіне қоршаған ортаға эмиссия үшін 1,1 миллиард көлемінде қаржы түскен. Алматы облысының әкімімен бекітілген шара бар. Уәкілетті органдармен қарым-қатынас бойынша. Соның ішінде бір бабы міндетті түрде қоршаған ортаға рұқсат қағазсыз шығарындыларды шығарып жатқан объектілерді анықтау. Екі айдың ішінде уәкілетті органмен жұмыс жасағанда 9 миллионнан астам қосымша түсім түсіп тұр. Қоршаған ортаға залал келтірген әрбір кәсіпорын салық төлеуі тиіс. Олар берешекті қаншалықты зиян келтіргеніне байланысты өтейді. Сондай-ақ облыста тиісті қарызды төлемейтіндер де аз емес. Оларға арнайы жаза да қолданылады. Было время, когда мы по незнанию законодательства. Біз қоршаған ортаны қорғау заңына сәйкес салық төлемеген кезеңдеріміз болды. Біздің кәсіпорын осы іске байланысты әкімшілік жазаға тартылды. Яғни үлкен көлемде айыппұл төледік. Ал қазір біз әрдайым салықты заңды түрде жыл сайын уақытылы төлеп тұрамыз. Салықтың негізгі мақсаты бюджетті толтыру емес. Жиналған экологиялық салықтар қоршаған ортаны қорғауды қаржыландыруға жіберіледі. Тексеріс барысында экологияға залал келтірген жағдайда 328-ші баппен мемлекеттік инспекторлар айыппұл салатын болады. Экокодекске сәйкес 30 айлық есептік көрсеткішпен 350 айлық көрсеткіш аралығында айыппұл төлейді. Айта кетсек, экологиялық заңнаманың жаңа жобасы осы жылдың 90 айында парламентке ұсынылмақ. Мәжіліс мақұлдаған жағдайда қоршаған ортаға келтірілген зиян бойынша 2020 жылдан бастап салық көлемі 10 есеге артпақ. Камшат Мұхамеджан, Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл жергілікті бюджетке міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру үшін 214 миллиард теңге аударылыпты. Бұл сома жұмыс берушілердің қызметкерлерге аударым жасау есебінен түскен. Ал қалған санаттар 2020 жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру үшін жарна төлей бастайды. Осы реформаның маңызын халыққа ұғындыруға Талдықорғанға медицина қызметкерлері үшін ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Алматы облысы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізуге 97% дайын, алайда олқылықтар жоқ емес. Бүгінгі таңда 100 мыңнан аса адамның мемлекеттік жүйеге әлі де тіркелмегені анықталған. Осыған байланысты Талдықорғанда әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры филиалының өкілдері медициналық ұйымдардың аймақтық қызметкерлер арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізді. 2020 жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру толыққанды енгізген деп отыр. Халыққа жеткізу банаға гарантированный объем бесплатной медицинской помощи толмен қалады. Банаға егер пакет ОСМС міндетті әлеуметтік сақтандырудың пакетін алғаннан кейін қандай қолжетімділік болады. Соны банаға әр аудан өз медициналық ұйымдарында науқастарға түсіндіріп айту үшін бүгінгі міне семинарда ұйымдастырып отырмыз. Шара барысында мобильді топтың спикерлері Қазақстанда міндетті медициналық сақтандыру неліктен енгізіліп жатқанын айтты. Медициналық көмекті оралмандар мен шетелдіктер және медициналық сақтандыруға үлес қосқан азаматтар ғана алады. Бұл сақтандыру тізіміне мамандандырылған дәрігерлердің медициналық көмегі, қымбат зертханалық және диагностикалық қызметтер кіреді. Если человек, у него нету предприятия,
Егер адамдардың жұмысы жоқ болса, бірақ оның төлеу мүмкіндігі бар болса, ол екінші деңгейлі банктер арқылы ең төменгі жалақының 5% төлейді. Қазіргі уақытта бұл сома ай сайын 2125 теңгені құрайды. Бірақ ол бір жыл немесе жарты жыл үшін төлей алады. Мұнда барлық медицина ұйымдарының орынбасарлары шақырылған. Олар оқытудан соң өз аудан тұрғындарына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру деген не екенін түсіндіреді. Семинар соңында әлеуметтік медициналық филиал өкілдері сұрақтарға жауап беріп, білім деңгейлерін көрсетті. Сондай-ақ міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру негіздері бойынша тестілеуден өтті. Медет Жұмабаев, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Педагогикалық панорамалар идеясы 2019 республикалық байқауының облыстық кезеңі қорытындыланды. Мұнда ұстаздар бейне сабақтар мен бейне дәрістер өткізуден ашық сынға түседі. Бұл шараны тұңғыш рет өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының Алматы облысы бойынша педагог қызметкерлерінің біліктілігін арттыру институты ұйымдастырған. Байқаудың мақсаты бірыңғай ақпараттық білім кеңістігінде заманауи педагогикалық тәжірибені жинақтау және насихаттау көзделген. Сондай-ақ педагогтардың ақпараттық коммуникациялық және технологиялық мүмкіндіктерін арттыру болған. Байқау 4 бағыт бойынша, яғни мектепке дейінгі тәрбие мен орта білім, сондай-ақ кәсіптік әрі жоғары білімді оқытудағы заманауи технологиялар бағыттарын қамтиды. Алтайға жалғасқан конкурсқа облысымыздың 17 аудан 3 қаласындағы ешбір ұстаз шет қалмаған. 22 түрлі пән бойынша өз бақтарын сынады. Сөйтіп, 3 аталым бойынша үздік деп танылған 66 педагог марапатталды. Әрі республикалық байқауға жолдама алды. Әр сала бойынша өздерінің жаңағы құрылған комиссиялар бар, мүшелері бар, әр сол салалар бойынша сол кісілер анықтап, жаңағы 200-ден астам жұмыстың ішінен қазір 66-сын іріктеп республикалық конкурсқа дайындап шығарып беріп отыр бізге. Театр сүйер қауым үшін жағымды жаңалығы. Бекен Римов атындағы облыстық драма театры өзінің 45-ші маусымын бастады. Жаңа маусымның шымылдығы Айман Шолпан спектаклімен ашылды. Жаңа театр маусымы да ерекше басталды. Өнерсүйер қауым үшін бұл күні театрдың жарты ғасырлық тарихынан сыр шертетін арнайы көрме ұйымдастырылды. Онда Бекен Римова драма театры төрінде өнер көрсеткен актерлердің костюмдері, олардың спектакльдерінен сыр шертетін суреттер қойылған. Жалпы театр ұжымы жаңа маусымға 12 премьера әзірлепті. Театр директоры Руслан Сенкебаевтың айтуынша, алда өнер ордасы республиканың түкпір-түкпіріне және шетелдік театрларда өнер көрсетуді жоспарлап отыр. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына, бұл бүкіл қазақ жұртшылығына, қазақ театрларының бәрі үлкен дайындық үстінде Абай атамыздың бейнесін тағы да сахналаймыз. Одан кейін біздің жоспарымызда Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына Кемел Тоқаевтың солдат күнделігінен атты драмасын қоямыз деген үлкен жоспарда. Қазір сондай үлкен қойылымды қоятын режиссерлермен, соған ойнайтын, сол образ шығаратын актерлармен дайындық үстіндеміз. Жаңа театр маусымын өнер ордасы Мұхтар Әуезовтің шығармасына негізделген Айман Шолпан комедиялық драмасынан бастады. Бұл туынды Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрғанат Жақыпбайдың режиссерлігімен дайындалған болатын. 45-ші маусымын өнер ұжымы осы спектакльмен ашуы да тегіннен тегін емес. Өйткені бұл қойылымда театрдың 52 актерінің барлығы да өнер көрсетеді. Бұл жерде бір ерекшелік Қалтай Мұхамеджанов пен Мұхтар Әуезовтің Айман Шолпанын екеуін қосып бір туынды жасады. Тек қана комедия емес, бұл жерде ән бар, би бар, жастар болғандықтан, жастар жылы болғандықтан барлығы сондай іс қимылға, көңілді әнге құрылсын деген ниетпен комедияны таңдады біздің көркемдік кеңес. Театрды өте жоғары бағалаймыз. Бұл өнер ордасы. Халықтың өнерге деген мәдениеттілік сауаттылығын ашады деп ойлаймын. Театрдың бізге берері көп. Қойылым жақсы өтті, жақсы. Онады көңілімізден шықты. Алда өнер ордасы Мұхтар Әуезов атындағы өнер ордасымен меморандум жасаспақ. Яғни алда қос тарап актерлердің шеберліктерін арттыру мақсатында бірлесіп жұмыс атқармақ. Әмина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл Жаркен жоғары гуманитарлық техникалық колледжінің құрылғанына 90 жыл. Азды көпті тарихында оқу орының атауы сан өзгергенімен мазмұн маңызы жыл санап арта түсті. Бүгінде аталған білім шаңырағын тәмамдаған кадрлер қоғамның түрлі саласында жемісті еңбек етіп жатыр. Алды республикаға белгілі азаматтарға айналған.
Жаркент жоғары гуманитарлық техникалық колледжінің 90 жылдық мерейтойы ғимарат алдындағы мерекелік жиыннен басталды. Шара барысында еліміздің әр түкпірінен келген қонақтар арнайы сөз алып, білім ұжымын құттықтады. Тарихқа тоқталып, орталықтың халықты ағартушылық жолында үлкен үлес қосқандығын тілге тиек етті. Кезінде бұл қара шаңырақта оқыған қазіргі біздің ардагер ұстаздарымыз бұл біздің университетіміз деп мақтанады. Біз университетте алмаған білімді кезінде осы училищеден алғанбыз деп үлкен мақтанышпен айтып, бүгінгі күні біздің мәртебемізді көтеріп жатқан жайы бар. Мерекелік шара барысында Жаркент жоғары гуманитарлық техникалық колледжі ғимаратының бір бұрышынан Әбілмәжін Кенжебековке арналған мемориалдық ескерткіш тақта ашылды. Ол да тегін емес. Әбілмәжін қабылдауұлы ғұмырының 50 жылын осы білім шаңырағында өткізіп, ағартушылық қызметпен айналысты. Қарапайым оқытушыдан колледж басшысына дейін көтерілді. Көптеген шәкірт тәрбиеледі. Солардың бірі Қазақстанның халық артисі, белгілі киноактері Нұржұман Ықтымбаев. Әбекеңмен танысқанда менің жолымның болуына, менің мына өнерге деген жаңағы адымдаған бірінші қадамыма үлкен себепкер болған ұстаз әбекең. Осы училищені бітірген бірде бір бала оқуға түсемей қалды дегенді естігем жоқ. Мұнда өте мықты білім беретін. Колледж өз бастауын 1929 жылдан алады. Алғашқыда 5-6 мұғалімнің болашақ ұстаздарға дәріс оқуымен жұмысын жүргізді. Көп өтпей көкжиегі кеңейіп, жыл сайын 9-нан 30-дан астам түлек түлеп ұшты. 30-40 жылдардағы Алмағайып шақта оқу орны отарлық бұғауға түскен халықты қиындықтан құтқаратын жалғы жол ағартушылық екенін танып, көкірегіне білім сәулесін себе білді. Қараша жұрттың көзін ашып, санасын ағартатын педагог мамандарын даярлау ісі өз арнасымен үзіліссіз жүргізіліп отырды. Осының барлығы білім мекемесі қызметкерлерінің дайындаған тарихи экспозициясында көрсетілді. Қазіргі кезде білім ордасында 12 түрлі мамандық бойынша іштей және сырттай бөлімінде 1200-ден аса студент білім алады. Ашылған күннен бастап бүгінгі күнге дейін ол жерде алғашқы директоры кім, алғашқы ұстаздар кім, ол жерде алғашқы студенттер, одан кейінгі барлық сол 90 жылда басқарған басшылардың өмірбаяндары, сол туралы керемет директорлер туралы үлкен деректер жиналды. Сондықтан мен ойлаймын, бұл экспозицияның тарихи беретін біздің жастарға берері өте мол. Мерекелік жиын аудандық мәдениет үйінде жалғасын тапты. Бұл жерде жыл бойы еңбегімен көзге түскен ұстаздар арнайы мақтау қағаздарына ие болып, сый-сияпат көрсетілді. Биыл 4-ші курс студентімін, болашақ бастауыш білім беру мұғалімімін. Менің бұл колледжге түсуім өте ерекше болды. Мен жайдан жай келе қалғам жоқ. Мен бұл колледжге түскеніме өте қатты қуаныштымын. Себебі бұл колледжде көптеген ғалымда, данышпанда, мықты мұғалімдерде осы колледжден шығып атыр. Жиын соңы жергілікті өнерпаздардың концерттік бағдарламасымен жалғасты. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Алматы мен Маңғыстау облыстары ішкі туризмді дамыту мақсатында тілек пен білек тоғыстыра қимылдап жатыр. Қос аймақтың туризм басқармаларының ұйымдастыруымен Ақтау қаласында Жетісу Travel 2019 атты форум өтті. Воркшоп форматында өткен басқосуда Жетісу жерінің туристік мүмкіндіктері насихатталды. Ұшқан құстың қанаты таларлық Жетісудың таңғажайып табиғаты ақтаулықтар үшін аңызға тең. Мәдени және тарихи ескерткіштерге де бай өлкені көргісі келетіндер көп. Маңғыстаулық 20-ға жуық туристік компаниялар республика көлемінде Алматы облысына ерекше қызығушылық танытып отыр. Әсіресе тау туризм мен көл жағалауындағы демалыс кешендері үлкен сұранысқа ие. Бүгінгі кездесу іздегенге сұраған болды. Ішкі туризм бойынша Жетісу жеріне қызығушылық зор. Облыстағы ұлттық саябақтар мен демалыс кешендермен жіті таныстық. Қос тарап келісім шарттар жасап жатырмыз. Таяу болашақта ақтаулық туристер көптеп барарына күмән жоқ. Алакөл мен Балқаш көлдерінің өзі-ақ аймақ тартымдылығына сеп. Бұл жолы жетісулықтар өңірдегі таңдаулы деген өзге де демалыс кешендерін таныстырды. Кездесуге Жоңғар Алатау ұлттық парк өкілдері де барды. Бір өздері саяхаттың 13 маршрутын ұсынды. Туристерді қызықтыратын ең таңғажайып нүктелер Жасылкөл, Жолай Лепсі баурайынан әйгілі Сиверс алмағаштарын көрсетуге даяр. Таулы аймақтың тамаша табиғатын танытар бірнеше екосоқпақтары да бар. Қысқасы, ақтаулық туристік компаниялар өкілдерін қызықтыратын мәліметтер көп болды. Егер келісімшартқа тапсырыс беріп қойдық,
Біз тетіп жасау үшін біраз құжаттарын берілерек, электронный вариантын тапсырып, ойында келесі жылда көктемде турист күтеміз деп ойлаймын. Шара барысында саяхатшылардың басты проблемалары да көтерілді. Солардың бірі жол мәселесі. Мәселен, поезбен Маңғыстаудан Алматыға дейін 3,5 тәулік жүріп келсе, ұшақпен небәрі 3 сағат. Бірақ соңғысының бағасы арзан емес. Әлбетте, мұндайды екінің бірінің қалтасы көтере бермейді. Сондықтан аймақ әкімшілігі тиісті министрлікке екі орта қатынар жүрдек поезын жүргізуге талпыныс жасап жатыр. Іске асса, ақтаулықтар жетісу жерден 1,5 тәулікте жететін болады. Нұржан Қасаболатов, Қайрат Қазтұрғанов, жетісу телеарнасы, Ақтаудан. Море футбол 2019. Осылай деп аталатын жасөспірімдер арасындағы халықаралық аяқ доп додасына Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан сияқты ТМД елдерімен еліміздің әр өңірінен жас футболшылар келді. Жалпы 18 команда құрамындағы 200-ден аса жасөспірім өзара бақ сынады. Кезекті кездесу қазақстандық жеткіншектерді шетелдік қатарластарымен бірге ойын ойнауға мүмкіндік берді. Шараны Море футбол ұйымдастыру комитеті мен республикалық спортты дамыту қоры сондай-ақ қала әкімдігі бірлесіп қолға алған. Айта кетерлігі, қазанның 28 мен қарашаның 2-сі күндері кімде аталмыш сайыс Қапшағайда осымен қатарынан 3-ші рет ұйымдастырылып отыр. Ал кезекті бәсекенің басты мақсаты жас аяқ доп шеберлерінің басын бір ортаға қосу дейді ұйымдастырушылар. Мақсаты жаңағы достық қарым-қатынас орнату, тәжірибе алмасу ойындармен, чтобы біздің балалар сол шетелдің балаларымен ойнап көрсін деп. Негізі мақсаты сол футбол ойынын дамыту. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар жағымды жаңалық ақпаратымыз осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.